Сәлеметсіңдер ме балалар? Мен сендерге алтын сақа ертегісін оқып берейін. Ертеде бір бай болыпты. Ол бір перзентке зар болыпты. Етек жеңін сыдырып, әуле қоймай қыдырып, бір бала сұрап алыпты. Бай бір күні жылқысын суаруға көлге келсе, көлдің ішінде бір қып-қызыл өкпе жүзіп жүр екен. Байдың айдап келген жылқылары көлдегі жүзіп жүрген өкпеден үркіп суға жуымайды. Бай жылқыларын иіріп, құрық қанша айдаса да суға жақындата алмайды. Сол кезде бай судағы жүзіп жүрген өкпені құрықпен тартады. Өкпе суға батып кетіп, сәлден соң жалмауыз кемпір болып судан шығады да байдың жағасына жармаса кетеді. Көзі алақандай болып қорқып кеткен бай жалмауыз кемпірге ат басындай алтын берейін, қоя бер дейді. Жалмауыз кемпір жібермейді. Осы жылқыларымның бәрін берейін, қоя бер дейді. Кемпір оған да көнбейді. Жаны қысылған бай енді не берейін дегенде кемпір жалғыз балаңды бер, жіберейін дейді. Бай жалғыз баласын бермек болып, кемпір байды қоя береді де, балаңды қай жерде бересің деп сұрайды. Сонда бай, ертең көшемін, сол кезде баламның алтын сақасын жұртқа тастап кетейін. Сен жұртта сол сақаның жанында отырасың, дейді. Сонымен бай жалмауыз кемпірге уәдесін беріп, жылқыларын айдап кетіп қалады. Ертеңіне көшкен кезде жалғыз баласының алтын асығын ұмыттырып, жұртқа тастап кетеді. Ауыл жаңа қонысқа көшіп келіп барады. Ойнайын десе асық, сақасы жоқ. Бала алтын сақасын жоқтап жылайды. Сонда кесі: кеше көшіп жүргенде жұртта қалыпты, барып алып келе ғой дейді. Бала бармақшы болады да: әке, қандай тайға мініп барайын деп сұрайды. Жылқыштан сұрап мін, дейді бай. Жылқышы балаға: құрығыңды құлдыратып, жүгеніңді сылдыратып, жылқыға бар. Қай тай бетіңе қараса, соны мін, дейді. Бала құрығын құлдыратып, жүгенің сылдыратып, жылқыға келсе, шеттегі бір қотыртай балаға қарай қалады. Бала сол қотыртайды ұстап алып жүген дейді. Жүген дегенде тайдың қотыры жазылады. Үстіне тоқым салғанда құнан болады. Ер салғанда дөнен болады. Айылын тартқанда бесті ат болады. Бала қуанып үстіне қарғып мінгенде тұлпар болып, көзді ашып жұмғанша жұртқа жетіп келеді. Жұртқа келсе, алтын сақасы ошақ басындағы тезектің түбінде жатыр екен. Сақа жанында бір кемпір отырады. Бала кемпірге: шеше, анау жатқан сақамды алып берші, дейді. Сонда кемпір: шырағым, өзің түсіп ал. Мен кәрі кемпірмін, отырсам тұра алмаймын, тұрсам отыра алмаймын, дейді. Сонда бала: мен жас баламын, түссем міне алмаймын, мінсем түсе алмаймын, дейді. Сол сәтте астындағы тайы сақаның жанына жата қалады. Бала зәңгіден аяғын суырмай, көзді ашып жұмғанша сақаны іліп алады. Тай тұра қашады. Жалмауыз кемпір тұра қуады. Бала қашып келеді. Әрі-бері қуып жете алмайтын болған соң, кемпір бір түсін жұлып алып, дәлдеп лақтырып жіберіп, тайдың бір аяғын жұлып түсіреді. Тай үш аяғымен қашып жеткізбейді. Кемпір тағы бір түсін жұлып лақтырғанда, тайдың тағы бір аяғы жұлынып түседі. Тай болдыра бастайды. Екі аяғымен шауып бара жатып, олар жолда бір бәйтерекке кез болады. Ағаштың жанына келе бергенде, бала тайынан секіріп түсіп, бәйтеректің басына шығып кетеді. Жалмауыз кемпір тағы бір түсін жұлып алып, бәйтеректің түбін қаза бастайды. Кешке дейін қазады. Бір кезде бір қызыл түлкі келеді де кемпірге: шеше, шаршаған екенсің, мен қаза тұрайын, сен ұйықтап ал, демалып ал, дейді. Сонда кемпір тісін түлкіге беріп, өзі ұйықтап қалады. Түлкі тісі суға лақтырып жібереді де, қазған шұңқырды қайтадан бітеп, өзі кетіп қалады. Кемпір оянса, тісі де жоқ, түлкі де жоқ. Кемпір тағы бір тісін суырып алып, кетпен қылып бәйтеректі қаза береді. Бір уақытта тағы бір түлкі келіп: шеше, кетпеніңді маған бере тұр, сен шаршаған шығарсың, мен қазайын, дейді. Сонда жалмауыз кемпір: сен тағы да кетпеніңді алып қашып кетерсің, деп бермей қояды. Түлкі болса: ол қырдың қызыл түлкісі, ал мен
сайдың ақ түлкісімін. Баяғыда бұл баланың әкесі аң аулап жүргенде мені қуып соға жаздаған болатын. Сондықтан бұл балада менің алатын кегім бар дейді. Жалмауыз кемпір түлкінің сөзіне сеніп қалып, тағы да кетпенді түлкіге беріп, өз ұйқыға кетеді. Түлкі тағы да кетпенін суға лақтырып жібереді де, шұңқырды бітеп, өзі қашып кетеді. Кемпір көзін ашса, тағы да кетпені де, түлкі де жоқ болып шығады. Алда, ойбай-ай, алдаған екен ғой деп, сан соғып қалған кемпір тағы бір тісін суырып алып, бәйтеректің тұзын қаза бастайды. Кемпірдің бір-ақ тісі қалған еді. Ол бәйтеректің түбін қаза-қаза құлатуға жақындайды. Бір заманда сол жерден бір топ қарға ұшып бара жатқан болады. Ау қарғалар, қарғалар, қанатыңмен жорғалар, жайлаудағы бас төбетіме хабар айтып кет, мені жалмауыз кемпірден араша аласын, дейді. Қарғалар қарқ-қарқ етіп ұшып кетеді. Бір мезгілде үйректер ұшып өтеді. Бала оларға да айтады. Олар да үндемей ұшып кете береді. Бір мезгілде бір қарлығаш бәйтеректің төбесіне әрлі-берлі ұшып жүреді де, баланың төбесіне келіп қонады. Бала қарлығашқа жылап тұрып тапсырады. Ол қарлығаштармен дос еді. Бұрын қыстауында ұя салған қарлығаш балапандарына тимей, жақсылып өсіріп, ұшырып жібереді екен. Сонымен қарлығаш баланың төбеттеріне хабарын айтып барады. Осындай пәлен жерде бәйтеректің басында бала тұр. Бәйтеректің түбін жалмауыз кемпір қазып жатыр. Енді сәл болмаса құлатуға таяу, дейді қарлығаш баланың төбеттеріне. Содан соң төбеттер шапқаннан шауып отырып бәйтерекке келеді. Сол сәтте бәйтерек те жерге құлайды. Баланың төбеттері жалмауыз кемпірдің қолын қол, бұтын бұт қылып, парша-паршасын шығарып, талап өлтіреді. Бала 5 төбетіне кезек-кезек мініп, еліне аман сау жетеді. Жалмауыздан аман сау құтылып келгеніне қатты қуанған әке-шешесі ел жұрттан жиып, үлкен той қылады. Сонымен біраз уақыт өткен соң, баяғы жалмауыз кемпірдің қызы құлаған бәйтеректің жанына келеді. Шешесінің парша-паршасы шығып, өліп жатқанын көреді. Кім өлтіргенін білу үшін сол жерді анықтап қараса, иттердің ізіне көз түседі. Бұнан соң қыз иттердің ізіне түсіп келе жатып, көп жылқыға кез болады. Ауылдың жанын екенін біліп жүре береді. Иттердің ізі оған туп-тура байдың қотанын алып барады. Қотанға баяғы жалмауыз кемпірдің қызы келгенін білген 5 төбет тұра ұмтылады. Қыз кемпірде емес, өте күшті екен. 5 төбетке де бой бермейді. Сол арада бала садақпен атып тұрып, қыздың көзін шығарады. Екінші атқанда қызды өлтіреді. Сөйтіп, ол жалмауыздан мәңгі құтылады.